Так, видеоны бастаған сияқтымын ғой, достар. Достар, Ойбай, жаман аяғым ауырып қалды ғой. Ана не? Енді ана ауылға адамдар келеді деген не естідім? Ауылдан адамдар келеді деген. Енді сәл мынаға қарап көрейінші. Мен не істеймін? Уже кеш батып бара жатырмын, көргеніме көп болды. Мына жақта көрінбейді әлі адамдар. Жақын арада келе береді ғой. Ана жақта біреуді көрген сияқтымын. Барайыншы. Ойбай. Ей, кімсің сен? Кімсің сен, е? Мен ғой Бағдәулет. Мен Бағдәулетпін. Бағдәулет, сен қалай? Сен кімсің? Е, сен мен ғой, Зак. Е, Зак, сен мені қалай? Ойбай, мен қарным сен мені ашып қалай отыр. Серверге кіріп кеттің, е? Білмеймін әйтеуір мен. Өзі ұзақ жол жүріп келдім ше. Кесе алмай. Оны сен подвалдан бір ұйықтасай подвалда, екеуміз ұйықтай берейік подвалда. Е, қақа түсіп кеттік. Өз қаяқтамын мен? Мен жерден. Дәу көрінбей жатыр ғой маған. Әу. Ана сындырып жатырмын, жар. Ә, мен суға түсіп кетіппін ғой. Шықсай. Жоқ, қалай? Қап-қараңғы көрінбей жатыр ғой көзім. Алдыға жүре бермейсің. Алда ғой ол кетті. Мам, мам. Ұйықтайық енді. Мен онда сенімен подвалда Жаман ұйықтаймын. шаршап отырмын мен. Кел онда жатайық. Қаяқта жататын жер бар ма? Нормально бір ұйықтап алайыншы. Мен мына жаққа түсейін. Мен ұйықтап отырмын. Ұйықтау керек. Ойбай, түшкім келіп жатыр, қашшы. Осы жерге шықсам. Е, бұлай. Түшкім келіп жатыр, қашшы. Туалет жоқ бірақ. Е, мына жақ туалет ау. Тау, бері келсе ау. Мына жақта бар туалет. Ойбай, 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 көрдім. Міне, мына жақта тұр. Қаш, қаш, құра. Ос, мына жақта жауып тастаған міне. Қаш. Ей, кім? Міне. Мына жердің астына кірсейін. Ойбай, бұл түс болды ғой. Болып кетті. Мына заттарды Мынау не? Мынау не? Самолет па? А? Мынау самолет па? Е, мынау Иә, самолет. Қойшы. Ұшырмайды, бұзылып қалған. Мына сол істеп қоймайсың ба? Мына сол тұрсың ғой. Бұзылып қалған ба? Төрт екенсің ғой. Көрдің бе, бір айнасы жоқ, екі айнасы жоқ. Ашшы есікті. Шығай. Шығай. Ойбай, мынау машина ма? Иә, ей, кірме бар. Ей, сен неғып кіріп жүрсің? Есік құлдап қою керек қой, түсіме отырып кетеді ғой, ұстайсың. Ей, шығай. Қашы. Есіктен аза ғой. Онда мен үйіме келсей? Мынау жақта не? Е, шықшы, ей. Ойбай. Кірсей онда үйіме. Ойбай. Менің үйімде міне компьютер бар. Компьютер маған ба? Е, жабыласың ба? Айбай! Не деген анау? Маған берші аласың. Ей. Е, онда бүгін шахтаға бару керек. Неге? Мен өлемін ау. Достар, Маған мен ұйықтап қазір алайыншы. Тоқта, мен қазір көршілерден, сен ұйықтай бер, мен қазір көршілерден ана факел сұрап келейін. Ана бір киркамен соқпай отырмын. Әйтсе факел, ана кімге де 32 факел берді ана. Мен өзіме де кирка алдым, ананы кирка. Мен жителдерден кейін қайтармай ақ қой деді. Жақсы ғой енді. Бір жител бар, жақсы адам. Әйтсе барлығы жаман. Ей, тұрау. Ойбай, не oldu? Оны Жақсы бір ұйқы қандырып алдым ай. Шығай. Достар, мен онда ана не, ана Сен шахта барып келдің? Шахта іздеп не істей тұрайық, оған енді соқпай отырайық, әйтсе көп уақыт өтіп кетеді. Достар, міне біз енді бір кішкентай Аяқ деген ауырып кетті ғой. Тупой аз-ақ жол жүрдік қой. Міне енді мынандай кішкентай шахта таптық. Енді не болса да заттар Қоймай кешір. Не болды? Еба, еба. Менікі. Көзімді. Ана несі ол? О, да шын ғой мынау? Е, беріп жатыр ма? Иә. Давай ал. Кім қаншасын алды, сол бәрі соңғы. Достар, көрдіңіздер ма? Біз алмаз екеуі ма табамыз ғой десе? Шақ, мен қазір алмай. Не деген алмаз бар ма? Алмаз деген жетеді ғой. Алмаз деген әлемді өтпейтін бір бәле ба? Бағдәулет, сен менің серверімдесің, сондықтан алмаз менікі бәрі. Сен Өз еңбегіммен не қалдым ғой. Өтірікші. Достар, біз екі алмаз табамыз ба десек, осының өзі жетеді ғой, ә? Біз осы ауылда ең бай адам бізбіз ғой. Сен бай адам. Білмейсің ғой. Мал, мен сенен бір алмазың алдым. Мына жақта бір қазға. Әкеле. Енді мына жақтан шығады. Достар, үйге қайтайықшы. Айтсам, тез үйге қайту керек. Айтсам, біреудікі шығар. Иә? Қазір кеп. Бізді баусап тастамасын деп. Көрдіңіз қаш. Мен жүре беремін. Мынау, мынау кирканың басын осы жүрген. О, ана машина көрініп жатыр. Надо баклажка алып. Ей, жынбас. Қанша алмас сенде? 21. 21? Мә, бір саққа жетпейді екен, ей. Менде 30. Негізі менде 31 болады еді. Әке. Мен әке. Мен салып қоя саламын мен. Біз баймыз ғой айтсайшы. Бай деген әлемді өлең қосып жүрмін. Кеттік, жителдердің ауылын таныстырайын маған. Сол жақта ұйықтай саламыз. Қазір ұйықтай берейікші. Сен подвалға бара берші. Көзім барып шықты. Мына біреу саған қарап тұр ғой не? Кім бар қарама. Ояндық қой. Қайсысы бала маған қарап тұрған? Жүр ғой мен. Беш береке сіздің. Мен азанмен туалетке барған ғой. Сен қаяқтасың не? Не деген адамсың? Кайф. Иісің мына жаққа жетті ғой? А? Иісің мына жаққа жетті ғой. Онда кеттік, сені таныстырайын. Мынау ма? Тоқтар болып барасың бар ма? Бергенсің, жынбаз жабайы. Ой, жынбаз өлтірме. Ол ауылда мэрдің баласы ғой. Аман бәрібір. Тупой сені соттай салып, екеумізді де үйімізді алып қояды. Алмайды. Оның өзін ақ тастаймын. Ұрып тастаймын. Ей, уақытпен шықпайсың, ақтан. Қаяқта шығатын жаным? Айт бұл. Достар, мына сәл қуып қалған ба? Баха? Не? Сен ба бұл шынымен де? Иә. Просто алдын күні бір басым ауырып ішіп жіберген ғой. Мына менің егіндерім ғой. Ана менің жұмыс істеушілерім. О, берге бер. Давай бір бокс жасайықшы, кеш. Ей, жыныс тиіспе. Ей, тиіспе дедім. Ей, Мына жыныс. жақта бір ақ үй бар ма? Жоқ ой. Кәдімгі бір ақ үй. Мына жақта үй де жоқ қой. Мына. А, ойбай, мына жақта ма? Барлығы. Давай онда сен таныстырайын дейді. Мынаның аты Галем. Бұның аты негізі Галем емес. Еркесі. Мынамен төбелесуге желание жоқ енді. Бұның аты негізі фамилиясы Галему, ана бұның фамилиясы ше Жолбарысович. Аты болса Арсанович. Мынамен төбелесуге желание жоқ. Бұның фамилиясы, қара, сенбесең өзінен сұра. Ей, сенің фамилияң қандай? Жолбарысович. Ал атың ше? Арстанович. Көрдің бе? Мынамен төбелесіп көрейін бе? Ұрсаң, онымен өлтіріп тастаған достар, кімнің естісінде? Мен бір ұрып қаламын, жынас өлтіріп тастады ғой. Мынау менің үйім. Мынамен бірақ төбелесуге желание жоқ. Кіммен? Осы мына Арыстан ба? Арстанович. Арстанович па, Арстанович, маған бәрі осы. Міне. Берке, сен ауылдың мэрі. Қалай шығасың мына қаял? Мэрі тұрып. Мынау крышаны сындырып жіберген ғой, бір ретте мына жерді. Кім? Мына жерде мынау қарасай жартысы жоқ мына жақта. Қарасай, мына жақта жартысы жоқ. Жартысы жоқ. Мына жақта да жартысы жоқ. Міне, міне бұл біздің мэр. Мэр. Ақша бар ма? Жынбас айтпайды, қуып жібер. Бұл мэр, ана аты бұның Бағдәулет. Мына түк жоқ қой. Сонда түк жоқ. Кел, фамилияңды айт сен маған. А? Неге? Ол сен ауылдың ана адамдарына қосып қояды. Серікбай. Серікбай? Иә. Серікбай Бағдәулет деп жаздыңызшы. Давай, жаздым. Болды, давай. Жақсылық жасалын деген бар ғой, ә? Я, бар. Бұл сізді, ана, Беркесе, қуып жібереді сені. Мен ауылды қарап жүрген жанмын. Бұл үйдің ішіне кірмесең, мэрдің аты кім екенін айтайын ба? Бұның аты Крокодилович. Ал фамилиясы болса Аққуович. Мынау не деген аттар? Фамилиясы Аққуович. Нормально ат қоймай ма? Мамалар бұрынғы заман ғой енді жетем бәрі. Мынаның үстіне шығып бүкіл ауылды көрейін. Бұяққа кіруге болады енді. Бұл ешкімнің үйі емес. Ой, онда бүгіннен Ой, бұл не ешкімнің үйі емес дейді. Онда үйге қайттық. Мында төбеде тағы бір үйлер тұр ғой. Қан? Білем. Мен болды сол үйлер бүгіннен бастап менікі болсын. Құтыра бермеші. Как Галим сен ше? Өлтіріп тастайды. Мына не? Бағана киркамен аламын да осы осы. Оның басы шабылмайды ғой. Мен де онымен төбелескем, онымен қолыммен өлтіріп тастадым. Онда достар, келесі бөлімде ше мен осы самолетті жөндететін боламын. Давайте, короче. Да, онда достар, қош сау болыңыздар. Сіздермен болған мен Мен, ал мен Бағдәулет, ал қасымда болған Джастин. Мен уже тоқтаймын.